Таразда өткен жастар өзгерісті қалайды форумына 300-ге жуық колледж студенті мен жұмысшы жастар қатысты. Ауыл партиясының Жамбыл облыстық филиалы шараны референдумға қолдау білдіру мақсатында ұйымдастырған. Саяси ұйым мүшелері ата заңға енгізілетін өзгерістер мен толықтыруларға айрықша тоқталды. Жастарды саяси науқанға белсенді қатысуға шақырды. Референдум өткізу үшін әулиеата жерінде 492 учаске жасақталған. Referendumdagı 33 baptan turatın özgörüske taldaular jasadı. Bugünkü bizdin jastarımız äsiresi mınau bizdin Kazak halkının en ülken baylığı bol jeri. Osa jerdin koynauı, jerdin koynauındagı bükül halka memleketimizge tiyesili kundu dünyelerin barlığı bol arine halktığı bolu kerektigi meselen aytta. Bırak onun barlığı memlekettik саясат аркылы иске асыратындыгында баса атап өттү.